uzak teknoloji және бизнес университеті менеджмент және туризм кафедрасы тән мейрамхана және қонақ үй бизнесіне маркетинг дайындау бағыты 6B0191 қызмет көрсету саласы мейрамхана ісі және мейманхана бизнесі білім беру бағдарламасы бойынша мұхитын білім алушылар үшін Менеджмент және туризм кафедрасы Жангелдина Мәулен Алиманова. Курстың мақсаты жеке экономикалық тұлғалардың, соның ішінде жеке шаруашылықтар мен фирмалардың белгілі бір өндіріс салалары мен нарықтардың шектеулі ресурстарды дұрыс пайдалану мақсатында баламалы шешімдер қабылдаудағы іс-әрекеттерін түсіндіру болып табылады. Курстың міндеті студенттерге нарықтық қатынастар туралы, оның ішінде экономикалық тұлғалар арасындағы қатынастар төңірегінде теориялық білім беру мен тәжірибелік қабілеттерді қалыптастыру. Күтілетін оқу нәтижелері білім менеджмент контекстінде маркетингтік әрекеттерді ұйымдастыру қабілетін қамтамасыз етеді. Түскерлік нақты маркетингтік зерттеу жүргізудің негіздемесін, негізгі сатыларын ақпараттарды талдау, жинау құралдарды құралдардың әдістерін шарттарын жасау дағды экономикалық әдебиетпен жұмыс істеу дағдысын меңгеру мемлекеттік басқару теориясы үйрету құдіретті кәсіптік тәжірибелік тақырып бір бірінші мейрамхана және қонақ үй бизнестік маркетингтің теориялық негіздері мақсаты мейрамхана және қонақ үй бизнестік маркетингтің теориялық негіздері туралы білім беру жоспар маркетингтің мәні және маркетингтің рөлі. Маркетинг ұғымы маркетингін нарық деген сөзден шыққан маркетинг ірі ауқымды өндірістің қалыптасуы мен бәсекелестіктің күрт шиеленіскен жағдайында өнімді өндіру мен өткізуді басқарудың әдісі ретінде бөлініп шықты. Маркетинг дамуының бірінші кезеңі 20-шы ғасырдың басында бастап 40-шы жылдардың соңына дейін созылған. Бұл кезеңде маркетингтің мақсаты тауарларды ұтымды өткізу, тездетіп сату және коммерциялық іс әрекеттің тиімділігін арттыру болған. Бұл кезеңде 60-шы жылдарға дейін кең қанат жайған маркетингтің өндірістік содан соң өткізу тұжырымдамалары дамыды. Бәсекелестіктің күшеюі сонымен қатар капитал шоғырлануы мен орталықтандырылуы үрдісі деуінің ықпалымен кейіннен маркетинг білімінің жеке саласы ретінде бөлініп шықты. Ал оқу пәні ретінде маркетинг 20-шы ғасырдың басында алғаш ақш және мичиган және калифорния университеттерінде жүргізіле бастады. Маркетинг дамуының екінші кезеңін 60-70 жылдары қамтыды. Осы кезеңде маркетинг тұрушылардың сұраныстан бейімделген басқару теориясы мен тұжырымдамасын құрамдас бөлігі ретінде қарастырыла бастады. Бұл компаниялардың қызметін басқаруды маркетингке қағидалары негізінде жүзеге асыру ғылымның негізін қалады және басқарудың нарықтық теориясы деп атала бастады. 70-ші жылдардың екінші жартысында маркетинг эволюциялық дамуының үшінші кезеңіне аяқ басып бизнестің философиясына айналды. Келесі нарық құрылымындағы орасан зор өзгерістер оның қызмет түрлері мен тауарларға толуы бәсекелестіктің өршуі ғылыми техникалық прогрестің өсуі маркетинг мәнінің түрленуіне әкелді. Оны бәрінен бұрын сырт қортаны зерттеу, оны бейімделудің жолын іздейтін және фирманың барлық қызметін біріктіретін корпоративтік стратегияның элементі ретінде қарастыра бастады. Бұл кезеңде маркетингтің дәстүрлі және қоғамдық тұжырымдамаларының дамуы мен маркетингтің стратегиялық рөлінің артуы тән болды. Маркетингтің шетелдік және отандық ғалымдар ұсынған неғұрлым жиі кездесетін анықтамаларын талдай келе оларды мазмұнына қарай былай топтастыруға болады. Бірінші, маркетингті тауарлар мен қызметтерді өткізу және сату ретінде қарастыратын анықтамалар. Мұнда негізінде өткізу қызметіне және тауарды нарыққа жылжытуға назар аударылады. Бұл көзқарас шектеулі, өйткені оның авторлары маркетингті өткізу, сату және жарнамаға теңейді. Екінші, маркетингтік менеджменттің маңызды міндеті ретінде қарастырылады. Мұнда ол фирманың өндірісті өткізу әрекетін басқару жүйесі деп беріледі. Бұл амал тәсіл маркетингтің жалпы экономикалық құбылыс ретіндегі табиғатын анықтамайды. Маркетингті менеджмент доктринасына ұштастыру, нарықтық қатынастарды тиімді қалыптастыру құралы ретіндегі оның әлеуметтік экономикалық негізін айқындауға мүмкіндік бермейді. Маркетинг қазіргі бизнес философиясы ойлау стилі және
Тутунучтардын муктаждыктарын, мүмкүнчүлүктөрүн канагаттандырууга багытталган максат. Мындай көз карашты сынаттын авторлор маркетингде әлеуметтік экономикалық жағынан қарастырады, бірақ бұнда оның мақсаттары мен тенденциясын іздестірілгені. Бұл көзқарасты арттыру экономикасы дамыған елдердегі фирмалардың маркетингтік қызметіне сәйкес келеді. Маркетингте адамдардың мұқтаждары мен қажеттіліктерін зерттеуге және қанағаттандыруға бағытталған әлеуметтік үдеріс ретінде қарастыратын анықтамалар. Бұл көзқарастар маркетингтің әлеуметтік сипатын көрсетеді. Маркетинг бұл нарықты жан жақты зерттеу негізінде тұтынушылардың мұқтаждары мен қажеттіліктерін қанағаттандыру жолымен бәсекелестік қабілеттіліктерін арттыру арқылы пайда табуға бағытталған тұжырымдамада және біріккен қызмет. Бұл анықтама маркетингтің екі жақтылығын бөліп көрсетеді. Бұл екі маңызды аспектілерден, тұжырымдамадан және іс әрекеттен тұрады. Ал тұжырымдамалық аспектіде маркетинг адамдардың қажеттілігін ұқсастыру және қанағаттандыру арқылы пайданы көтеруге бейімделген бизнестің идеясы мен философиясын сипатталады. Ұсынылған анықтаманың екінші аспектісі кәсіпорындардың тәжірибелік қызметін сипаттайды. Ол маркетинг қамтитын барлық мәселелерден тұрады. Сонымен бірге бұл қызметтің ең басты элементі адамдардың қажеттіліктері мен тілектерін айырбастау қатынастары механизмі арқылы қанағаттандыру болып табылады. Маркетингтің қызметтік және тұжырымдамалық екі жағы бар. Қызметтік тұрғыда маркетинг ол кәсіпорынның нарық қазіргі нарық жағдайында фирманың маркетингтік қызметін ұйымдастыру және оның бәсекеге қабілеттілігін жоғарылату үшін жүзеге асырылатын қызметтер жүйесі. Бұл көзқарас бойынша маркетинг менеджменттің маңызды қызмет ретінде қарастырылады. Тұжырымдамада ретінде маркетинг қатаң бәсекелестік күрестің сұраныс ұсыстан жоғары болуына және тауарлар ассортиментінің жылдам жаңаруына байланысты туындаған. Қатаң бәсекелестік жағдайында маркетинг фирмалардың стратегиясы мен тактикасын анықтайтын қазіргі бизнестің философиясын толық. Маркетингтің негізгі сипаттарын, белгілерін, табиғатын талдай келе, оның қазіргі бизнес философиясы мен идеологиясы, экономикалық үдеріс, шаруашылық қызметтік саласы, ойлау жүйесі және тұжырымдамасы, шаруашылық етуші субъектілерді басқару жүйесі ғылыми сала деп сипаттауға болады. Бақылау сұрақтары маркетингтің және маркетингтің рөлі деп аталады.